Диджей Байк лақап есімімен танымал орындаушы Бауыржан Шәкіров қалың көпшілікке «The Домбра Саң» атты композицияға түсірілген бейнебаянын көпшілікке таныстырды. Қасиетті қара домбыраны жанына серік еткен ол, Асылбек Еңсепов ағасының жолын қуып, домбыраны әлемге заманауи түрде таныстыруға бет алған көрінеді. Клип 2006 жылдың шілде айында түсірілді. Осы уақытқа дейін оны шығармаған себебіміз ол біраз дайындық болды, біраз кейбір жерлерді мен қабылдай алмадым, кейбір жерлері өзінің аранжировкасын өзіне қанбай мен оны біраз өзгерттім. Одан кейін видеоның жасалғанын, боялғанын, кейбір жерлерін маған ұнамай, соны одан кейін осы мына ақпан айына дейін жарты жылдан мына біз әйтеуір ойлаған немізге жетіп, содан кейін мына оны халыққа ұсындық. Жарты жылға жуық уақытта түсірілген аталмыш бейнебаянда домбыраның үні мен мың бұралған бишілердің биі ерекше үйлесім тапқан. Кешке жиналған қалың көпшілік Бауыржанның бұл жұмысын жоғары бағалап қайтты. Конечно, это актуально. Это переплетение Запада и наших казахских корней, нашей музыки. Супер! Отличный симбиоз, и он обречен на успех. Бауыржанның айтуынша, бұл бейнебаянды таспалаудағы мақсат та зор болған көрінеді. Неліктен дейсіз ғой? Мен өзім диджей болғаннан кейін, мен көбінесе жастардың арасында жастар үшін қызмет жасаймын, жастарды билетеміз дегенде, жастар біздің артымыздан ереді, жастар бізді тыңдайды, біздің творчествомызды аңдайды. Сол енді біз өзіміздің осы диджейлік өнеріміз арқылы жастарға осы домбыраны заманауи түрде енгізіп, насихаттау мақсаты сонда. Бейнебаянның режиссерлік жұмысымен диджейіміз Равиль Трумов есімді жас жігітке сеніп тапсырған. Байқағанымыздай, Равиль Бауыржанның сенімін толықтай ақтаған көрінеді. У меня возникла идея снять клип, в котором переплеталось бы две стихии – урбан и, получается, природа. Давно была такая задумка, и как раз я искал песню, чтобы воплотить эту задумку. И когда мне пришел Байк со своим треком, все встало сразу на свои места. Бауыржан енді бұл жұмысымен де тоқтап қалмақ емес. Алдағы уақытта Made in KZ тобымен шетелдік классикалық ретро өндерді домбыраға салып, кавер нұсқа ретінде орындайтын боламыз дейді. Сонымен қатар осы жылдың жаз айына дейін жаңа авторлық әндерді жарыққа шығарып, бейнебаян түсіруді көздеп отырғандығында тілге тиек етіп кетті.